сәлеметсіңдер ме оқушылар бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз Витчи. я? Yeah? затты орналасқандарын үйренетін боламыз дәптерлеріңе жазып алыңдар заттардың қай жерде орналасқанын осы сабақта қарастыратын боламыз ең алдымен біздер заттарды үйренейік иә yeah? дәптерлеріңе жазып алыңдар чек сан дегеніміздің мағынасы үстел деген мағынаны білдіреді иә ойдақ орындық пән қалам қабан сөмкем тиюге өшіргіш чек кітап деген мағынаны білдіреді мхм енді қараңдар ә, осы қазір сіздерге үйрететін бір ә, ә, грамматикамыз бар ереже бар бұл бізде и қа деген грамматика бар бұны түсіндіріп кетсек и және каа ага. жалпы мына и мен қаның мағынасы атау септігіне ә, жауап береді яғни мысалы ә, атау септігі кім не деген сұрақтарға жауап береді сол кезде біздер и мен қа деген ережені пайдаланамыз енді қараңдар қай уақытта біздер и мен қай уақытта біздер каны қолданамыз егерде дауыссыз дыбыстан бітетін болса онда иді жалғайсыңдар мысалы е Мысал, Чек саңи Чек саңи Үғы. Үғы. Үйца, енді қараңдар а бізде бұл дауысты дыбыс болғасын біздер каны жалғайтын боламыз яғни бұл сөйлемдерді сендер сұраулы сөйлемде немесе жай сөйлемде қолдануға болады қараңдар п сұраулы сөйлемде бе пени бұнда да енді қараңдар ине жалғаймын өйткені бізде соңғы әріп дауысы дыбыстан сұрайды қабаи сөмке бар ма деп сұраған кезде жоқ сөмке жоқ деп айтсаңдар ано абаи Опсой ол дегеніміздің мағынасы жоқ деген мағына кеді, енді келесі қараңдар тюге тьге деген өшіргіш я? Э қара дауыссыз әріп емес бұл бізде дауысты әріп болғандықтан тьге га деп айтасыңдар ге га келесі чек деген сөзді алатын болсақ чеги неге мен мұнда и ді жалғадым өйткені сіздерде мұнда соңғы әріп дауыс дыбыс сант подтин болғасын и ді жалғадым чеги жақсы енді келесі бір түсіндіретін жағдайымыз бар ә, біздер ә, үстінде астында жанында жоғарында деген мағынаны сөздерді корей тілінде үйренетін болсақ корей ә, тілінде жазып алыңдар ап деген алдында деген мағынаны білді заттардың орналасқан жері ап алдында ти артында ви жоғарында аре ми тэ аренің мағынасы төменде немесе мит деп те айтуға йоп дегеніміздің мағынасы жанында анның мағынасы ішінде тақтың мағынасы сыртында деген мағынаны білдіреді енді тағы да бір ескеретін бір жағдай бар бұл бізде ә, ережеміз бар э ит э о деген грамматикаы бар ә, ден мағынаны білдіреді мысалы қараңдар иә түсіндіріп кететін бір жағдайды айтып жіберейін қараңдар мысалы біздер заттарды іздеген кезде сұрақ қоямыз сөмке қайда жатыр мысалы Оди дегеніміз қайда оди э ескеретін болсақ бұл бізде заттарды іздеген кезде бұл ережені пайдалануларға боладыс ексаң дегеніміздің үстелдің үстінде деп айтатын болсаңдар тек саң уи уи деген сөзді аласыңдар уи э үстінде дег манад 이 н д 다음 а ғ а д а м ы салып 어요책이 어디 어디에 있어요 책이 어디에 있어요그 ы т а п қайда жатыр деп қ 숨 я т мына біздерде ішінде сыртында деген сөздерді міндетті түрде содан кейін э итояны жалғайтын боласыңдар ане қабаң ае аба немесе былай да айтуға болады чяги аба иә толық сөйлеме айтқыларың келетін болса қабаң каба а немесе кабаң әне чеги исто орындарында алмастыруға болады мысалы әне... ае әне... сөмкенің ішінде кітап бар кабаң ане чеги истою енді қараңдар шел деген сөзді алатын болсақ мысалы класта тақта немесе үстел бар ма деп сұрақ қоятын болсаңдар күюшире бөлмейде деген мағынаны білдіреді иә класста деген мағынаны білдіреді иә сыныпта күюшере үйда кшере үйде немесе күюшире солай да сұрақ қоюға болады мысалы былай деп айтады кюшире кюшелдің мағынасы бізде класс иә тағы да бір нәрсе түсіндіріп жіберсей мысал келтіріп жіберейін 선생님 и сонсиң инің мағынасы мұғалім иә сонсиңни түе мұғалімнің артында мысалы тақта бар деп айтылатын болсада 선생님 те 칠판 дегеніміз 탁타야 칠판이 있어요 яғни бізде э и э оп деген мағынасы бір затты іздеген кезде осы ережені қолданасыңдар иә ал ига дегеніміздің мағынасы бұл бізде атау септігінің жалғауы болады және де міндетті түрде естеріне сақтап алыңдар аp t жоғар алдында артында жуғарда, төменде жанында ішінде сыртында деген сөздерден кейін міндетті түрде э ә, соя қолданасыңдар қарап кетіңдер чекс Мо, чәгей, одия, деген кезде де ә, міндетті түрде жалғауды ұмыт кетпеңдер жақсы балдар осымен сабақты аяқтаймыз үйде міндетті түрде сөздермен ережелерді қайталап алыңыздар келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар достар